Ал енді жауынгерлерді таныстырып өтейін. Қызыл бұрыштағы жауынгер жасы 24-те. Оның бойы 172 сантиметр. Салмағы 66 келі. Оның жеке рекорды 4-1. Мәскеу қаласының әскери самбадан 2 дүркін чемпионы. Ош қаласындағы Атаман клубының өкілі Асқарбек Тоқтағұлы Қырғызстан. Ал енді октагонның көкпіршіндағы жауынгер, оның жасы 31-де, бойы 172 сантиметр, салмағы 66 келі, оның жеке рекорды 5-2-1. Бұл Қазақстанның бокстан спорт шебері, ММА-дің спорт шеберіне үміткері, Тараздағы гладиатор клубының өкілі Асқар Акимов. Пойти на середину. Пойти правила знать. Не нарушай. Играем бой 3 раунда по 5 минут. Внимательно слушай меня. Пусть команды стоп. Все действия прекращаем. Все ясно. Покажите хотим. Удачи. Көк бұрыштағы жауынгерге сары қағаз салынып, нормасын бұзған үшін. Сонымен қадірлі жанкүйерлер, Алаш спринт гран-принің 66 келі салмақтағы 1-8 финалының соңғы жекпе-жегін тамашалайық деп отырмыз. Осы орайда қазір ортамызға Алаш спринт жауынгерлік клубының іргетасын қалаушы басшысы Данияр Қасқарауов бауырымыз келіп отыр. Ал дәке, қош келдіңіз. Мына жарыс құтты болсын. Мына жергілікті шымкенттік жаңа құрылған Тұран жауынгерлік клубымен бірлесіп мына үлкен дүбірлі дота өткізіп отырсыздар. Әңгімені осыдан жіберсеңіз. Ассалаумалейкум, армысыздар, құрметті спорт жанкүйерлері. Бүгін Шымкент қаласында өздеріңіз көріп отырсыздар Алаш спринт гран-при кезекті 66 килограмм салмақтағы жекпе-жегінің міне қазір 5-ші парасы деп айтуға болады. Жұбы кездесуге шықты. Енді қазір қарап отырсыздар, Асқат Акимов қарсыласы қырғызстандық Асқарбек Тоқтағұлов екеуінің арасында жалғасуда. Енді Асқат Акимов осы спортшы туралы көп айтуға болады. Енді осы қазіргі уақытта көптеген жанкүйерлер осының жекпе-жегін асыға күтіп отыр деп айтсам да артық етпейді. Себебі кейінгі кездерде өте өзінің характерімен, өзінің зрелищный бой дейді, стойкада жақсы кездесулерімен көзге түсіп жүрген спортшылардың бірі Тараз гладиатор клубының мүшесі. Аонның қарсыласы ол да өте тәжірибелі спортшылардың бірі, жаңа 4-1 рекорды жаңағы кәсіби жекпе-жегі қазір міне байқасаңыздар күреске көшті қырғызстандық спортшы. Оның себебін мен ойлаймын, Асқат Акимовтың жаңағы бокстан спорт шебері стойкада жақсы білесетінін ескеріп осындай тактикамен бастаған сияқты жекпе-жегі. Байқап отырсыз, қырғызстандық 24 жаста екен, не бар, жас спортшы екен. Ал біздің бауырымыз 31 жаста екен. Енді бүгінгі гран-приге қатысқан спортшылардың көбісінің жастары 22-23 жастар, 24. Бұл Асқатында жасы 29, нағыз қазіргі керемет жас деп айтуға болады. Қазір Асқат партымен шықты. Енді Атаман клубы Ош, Қырғызстанның Ош қаласында Атаман деген осы команда бар. Ол жерден жаңа Қылыш Сарқарбаев, Ақтілек Жұмабекұлы, Замир Сырғабаев сияқты мықты спортшылар көп шыққан. Қырғызстан спортшыларын жаңа көріп отырсыздар ғой, физикал жағынан да, характер жағынан да өте жақсы дайындықпен келген. Енді бұл гран-приді жасауда әр жарыс оңайға түспейтіні белгілі. Әсіресе осы жаңағы кімдердің қатысатынына өте үлкен көңіл бөлінеді. Себебі алғашқы гран-приларды да біз Өзбекстан, Тәжікстан, басқа ұлттың спортшылары көп қатысатын едік. Бірақ осы жарыста қазір міне жарыс қызу түсуде. 4-2
бешеуі жаңа Қырғызстаннан, бешеуі жаңа өзіміздің Қазақстан спортшылары қатысып отыр. Оның себебі алыстан шақырған спортшыларға қарағанда осы спортшылардың жаңағы тәжірибесінің жоғарылығы жаңа және бір-біріне физикалық жағынан дайындық тәжірибе жағынан бір-біріне сай келетін болғандықтан ертеңгі күні конкурентный жандай қызық бойлар болсын деп осылай қойылды. Енді гран-придің бір қызық жері бір кеште қазір екі кездесу өткізеді. Қазір осы жекпе-жектен жеңген спортшылар бір сағат, бір жарым сағаттан кейін келесі кездесуде кештің аяғында екінші группа кездесуге шығып, сол жерде жеңген спортшылар келесі айдың августтың 7-сінде Алматыдағы балуан шолақта жаңа белбеуге тасады. Қазір Асхат Акимов арасында өте қызу тартыс жекпе-жек болып жатыр. Қырғыз спортшы тағы да аяққа өтіп күреске көшуде. Асхат әзірге асынан шыға білді, себебі мен ойымша қазір уақытта гладиатор клубы күреске де өте жақсы көңіл бөлуде. Жаңа ермек тұлап байқасаңыздар осы секундант ретінде бірге шықты. Қасында Дархан бас бапкері болды және Мұқағали Несіпбекті біз байқадық. Енді қазір өте қиын тартысты кездесу жалғаса түсуде. Енді шатаспасам Асхаттық жаңа характеріне байыз деген от міне осындай кездесулер өте әсерлі болатын белгілі. Не деген жекпе-жектер, не деген тартысты кездесулер. Осы жақында ана Алматы аренада Eagles FC организациясы жарыс өткізді. Бірақ енді сол жарыстың енді былайша айтқанда осындай жекпе-жектер жетпей қалғанын мен байқадым өзім жанкүйер ретінде қарағанда. Қысқасы жанкүйерлердің делебесін қоздыратын жекпе-жектер қажет қой. Жаңағы осы бүгінгі кеште мен Дмитрий Ермолаев пен Әділет Нұрматовтың арасындағы кездесу, одан кейін Бағдос Олжабай мен Қылышбек Садырдин арасындағы кездесулер енді масқара, енді ерекше айта кетуге болады. Не болды? Қарсылас. Ары қарай жалғасуда. Бізде шақылдық қалды қазір. Міне. Соққы өткізді Қырғызстан спортшы. Міне мінезі, мінезі көрсетіп жатыр бауырымыз. Енді шынымен де бұл спортшылардың бәрімен өзім жаңағы файт картаны жасаған кезде 8 енді 10 спортшы ғой, екеуі жаңағы Камал Паш Ескендиев пен Өзбекстан спортшысы, бұлар заменада тұрады да, бірақ мына 8 спортшының әрқайсысы белгілі бір спорттан, Панкратион, Байбой, Самбурга, Пашни Бой сияқты жаңағы Ермолаевтың өзі имамадан бәрі әлем чемпионы, болмаса әлем чемпионатының күміс жүлдегері кәсіби спортта жаңағы Ахмат, Аса дейміз, жаңағы Беркут, М1, Fight Night сияқты алдағы тұжырымдарда жекпе-жектерде өнер көрсеткен спортшылар бәрі. Қазір міне өзің айтпақшы, Ермек Тлаутты айтып жатыр, Алаш Прайдтың көрнекті мүшелерінің бірі деп. Ермек Тлаутты айтып жатыр тараздық бауырымызда. Асхат Акимов осы кәсіби жекпе-жегін жаңылмасам бәрі осы Алашбай тұжырымында жалғастыруда. Енді басында бізде бұл жігітке көп мән берген жоқпыз, бірақ бұл жігіт былтыр өте үлкен Алматыда өткен Алашбай жарысында көзге қатты түсіп, сол жерде Қаныбек Жәнібеков деген физикал жағынан өте тәжірибелі мықты спортшы болған кезде Ержан Есламовпен кездескен, одан кейін Жұман Жұмабеков деген біздің спортшыны ұтты, Руслан Серікпуловты бірнеше рет жеңіске жеткен, сондай былай да айтқанда физикал жағынан өте жаңағы данлы, қолдары ұзын, басы сондай ірі жігіттер, соны осындай қиын кездесуде таза жеңіске жетіп, Асхат сол жерде бір өте бір сондай жарқын жеңіске жетіп көзге түскен болатын. Енді бүгінгі гран-приде де сол жеңістен кейін болар, қазір жауы жанкүйерлер көбісі Асхат Акимовты фаворит ретінде де көріп жатыр. Дегенмен де жаңағы Бағдат Олжабайдың да жекпе-жегі оңай түскен жоқ. Сонымен қатар мына Әділет Нұрматовты көбісі мына Қырғызстан жанкүйерлері фаворит деп байқауда. Мен ойымша осы Әділет Нұрматовпен келесі кездесуде осы шыққан қарсыласқа өте оңайға түспесіз деп өзім ойлаймын. Тәке, өзіңіз көрдіңіз, Олжабайдың жекпе-жегін көрдік.
Birinci raund ol taza jeğilip kaldı. Kırgızstandık sporçudan. Al, ikinci raundı özü aldı. Ne sebep boldı onu deyip ойлайсыз? Kimdi айтып отыр? Олжабайды, Олжабайды. А, Бағдос Олжабай енді базасы еркін күрес спорт мектебінде кандидат мастер спорта еркін күрестен. Бірақ осы гран-приде басында әр жарыста бір бойдан деп міне коленамен жақсы соққылар өткізуде Асхат Акимов. Қырғыз спортшы тағы да сол аяғына өтіп күрес ары қарай жалғастырылады. Қырғызстандық спортшы үстіне шығып алды біздің бауырымыздың. Әрине бір кезде осы күрес жекпе-жектерде үлкен өзінің орнының рөлін ойнап күреске қатысқан спортшылар көп жеңіске жете бастаған бір кездерде. Қазіргі уақытта соққы да қатты міндетті түрде соққы болмаған жағдайда ол да үлкен жаңағы жекпе-жекке әсерін береді. Енді мына қазір екінші раунд жаңылмасын. Екінші раунд жалғасуда. Әзірге Асхатқа оңай тиіп жатқан жоқ. Мынандай қиын жекпе-жек өткізетін болса келесі кездесуі оңайға түспеуі мүмкін. Себебі кеше салмақ қуалау кезінде де шаршап қазір Асхат мен байқауымша шаршай бастаған сияқты. Міне бұл гран-приді алдын ала біреуді айту өте қиын. Мықты спортшылар жинала білген кезде. Енді екінші раундтың ортасына келді. Өте қиын болып жатыр қазіргі уақытта. Мен байқауымша Асхат біраз соққы қартырды жіберіп алған сияқты. Енді бұған жатпау керек. Не болса да қазір жұмыс істеп сеткеге жақын жатыр. Жаңағы жаттықтырушы Дархан айғайлап отыр ғой, сеткеге жақындап жұмыс жаса деп. Сол жаттықтырушыны тыңдай білу керек, шығу керек енді. Асхат қатты шаршап қалған сияқты бұл жерде мен байқадым. Қарсыласы да біраз соққы жіберді. Қарсыласы 24 жаста екен, жастығын танытып отыр ғой. Бұл жерде енді ең басты жағы функционалдық дайындықтар да көп. Осындай уақытта мықты спортшылар кездескенде кімнің функционалдық дайындығы мықты болса соңында осындай біліне бастайды. Мұны толқындыруға бұл жерде жақсы деген көрсетудің қажет емес, бұл жерде жұмыс жасау керек. Вот міне жақсы шыға білді. Не керемет, енді аяққа өткізбеу керек. Қазір қайттан аяққа секіруі мүмкін. Қырғызстан спортшысы көзі қанай бастаған сияқты. Міне жақсы соққылар өткізіп отырды. Асхаттың осы характері көбінесе біздің жанкүйерлерге жақсы ұнайтыны. Қырғызстан спортшыларында характерінің өте мықты екенін байқауға болады. Жақсы жақсы жаңағыдай қорықпай ударға удар кіріп жатыр қазіргі уақытта. Оның да шаршағанын көріп тұр. Міне міне Асхат өзінің ең характерный боец деген бұл 2020 жылы сондай бір жанкүйерлердің берген несі болды, номинациясы дей ма. Міне жақсы соққылар тағы да өте бастады. Енді қарасаңыз не деген өте тартысты кездесулер, не деген нағыз осы гран-при. Осыдан екі жыл бұрын Түркістанда өткізген 61 килограмдағы гран-прида өте көпшіліктің көпке дейін көзінің есінде қалатын кездесулердің бірі болды. Мен енді көп жарыстарда боламын ғой, шетелдерде үлкен организацияларда, бірақ сондай жерлерде де бұндай мықты тартысты жекпе-жектерді көп жиі көре бере бермейсің. Міне қазір жекпе-жек қыза түсуде. Бұл бізде екінші раундтың аяғы ма? Екінші раундтың соңы. Екінші раундтың соңы. Алды да әлі бізде бір раунд жекпе-жек бар. Екі спортшы да қазір шаршай бастады. Соққылар жіберді бір біріне. Жанкүйерлерді қарасаңызшы, арқасы қозғалып жатыр. Жанкүйерлердің карантинге байланысты аз кіргеніне қарамастан жақсы қолдау жанкүйерлердің көңілінен шығып жатқан сияқты бұл жекпе-жектер. Міне қатты соққылар кетті. Қырғызстан спортшысы ақырындап психология жағынан шаршай бастаған сияқты. Раундтың аяғын өз алып кетті. Асхат екінші раундты толықтай алды. Уақытынан бұрын аяқтауға да сәл ғана сәл болғанда уақытынан бұрын аяқтауға да мүмкіндік болған сияқты Асхатта.
Енді шешімші. Бірақ маған жаңа атлет Нұрматов пен Дмитрий Ермолаевтың кездесуі өте қатты. Өте мен бұл көптен ондай жекпе-жектер көрмедім. Екеуінің де оңай спортшы емес екенін көрдімді. Бірақ өкінішке орай мен өзім Дмитрий Ермолаевқа жанкер болдым деп айтуға болады осы гран-приде. Оған не жетпей қалды деке Ермолаевқа? Не жетпей қалды соңында жекпе-жек? Ермолаевқа енді қарсыласының біраз жекпе-жекке шықпағандығы әсер етті ме деп ойлаймын. Себебі өте керемет партерде, стойкіде өзінің тәжірибесін молынан көрсете білді. Көмекшілер октагоннан шықсын. Міне қайталауды көрсетіп отыр, керемет. Жаңа бірінші гран-приде де Бағдат Олжабай мен Садриддин Қылышбек арасында екеуі де жаңа қарап отырсаңыз, Қылышбек панкратионнан әлем чемпионы ғой. Партерді жақсы төбелеседі. Бірінші раундта аяғын өте жақсы орап алып, сол арқылы тырысты бітіруге. Бірақ Бағдастың жаңағы характерде жақсы дайындығының арқасында өзін дұрыс қорғана біліп, аяғына дейін раундтың шыдап, шығып, екінші раундта соққыға кіріп, қуалап, жаңағыдай психологиялық характерді көрсету арқылы аяққа өтіп, соның арқасында үшінші раундты жаңағы ұтып кетті Бағдат Олжабай. Уақыт. Әй, бәрекелді міне жанкүйерлер. Мен ойымша келесі кездесуде енді кім шығады? Бағдат Олжабай мен Әділет Нұрматов шығады. Соңғы үшінші раунд. Осы кездесуде ұтқан Байеспен жаңағы кімдер шығады шығады келе. Тағы төртінші парада жеңіске жеткен. Үшінші раунд, шешінші раунд. Келесіміз үшін тақтамыз. Одан кейін жаңа Бағлан Сарикенов деген спортшы негізі өте жақсы соққылар жасап төбелесе білді. Дегенмен біраз жылғы үзіліс өзінің көрсетті. Айтпақшы дәке ол көп болды ғой көрінбей кеткеніне. Қайта бастаған ғой деймін. Бағлан Сарикенов енді ең алғашқы осы жекпе-жектің басталған 10 жыл бұрынғы кездесулерде бір кездесуде 16 жекпе-жекте спортшы шығатын жекпе-жек ұлттық спортта көп өте көп жеңістерге жете білген спортшылардың бірі. Сол кезде сол жарыстарда біздің Қайрат Ахметов, одан кейін Қуат Хамитов, Төлеген Ақылбек, Аслан Тоқтарбаев, Ержан Естановтармен бірге көзге түскен спортшылардың бірі осы Бағлан Сарикенов, сосын қырғызстандық Ақылбек Жұмабекұлы және осы Игорь Свирид сияқты спортшылар болады. Ең алғашқы осы восьмерка дейміз, 16 спортшылардың ол кезде бір кезде сондай кездесулер өткізгенде барлық жарыстарда осы спортшылар көбінесе жеңіске жетіп жүрген. Енді Бағлан Сарикенов бір кезде Арман Оспановпен де кездесті. Міне Асхат Акимов жақсы қырқындыру мойнын таза алды мына жерде. Менің ойымша таза жеңіске аяғында орады. Барынша ал Асхат. Бұралып жатыр, бұралып. Міне не деген тәжірибелі спортшылардың қандай характерімен не деген өте қызық тартысты. Міне нағыз жекпе-жектер, осындай жекпе-жектер Алматы аренаға өткізетін нағыз жекпе-жектер осындай болу керек. Қазір сытылып кеткені тер ғой, тер. Біздің спонсор болып жүрген ағаларымыздың құлағына алтын сырға, сәтті жұлдыз, Рамс корпорациясы, Магнум бәрінің құлағына алтын сырға осындай ұлттық өзіміздің промоушендарға қолдау көрсету керек. Сол кезде әлі де үлкен жеңістерге жетеміз. Айтпақшы бүгін біздің Шавкат Рахманов бауырымыз екінші кездесуін таза жеңіске жетіп, құтты болсын. Бүткіл қазақ жанкүйерлерінің үлкен бір қуанышқа кенеді. Одан кейін Жәнібек Әлімқұлы екеуі де қазір ешқандай бір жеңіліссіз келе жатқан спортшылар, жеңіс құтты болсын деп осы мүмкіндікті пайдалана кетейін. Асхат міне Акимовтың жекпе-жегі өте қиында, қызу жалғасуда. Алма кезек, жекпе-жек біресе қарсыласында болмаса, біресе Асхат Акимов жаққа ауысып жатыр мүмкіндік. Асхаттың өз лақап аты гладиатор екен ғой. Гладиатор десек, гладиатор кезі көрсетіп отыр енді. Қырғызда қанжоса болды ғой. Мінекей, тағы да аяққа Асхат жақсы қорғана білді. Міне соққа. Асхат осындай тұрып соғысудан ешқашан қайтпайтын спортшы деп айтуға болады. Негізі жақсы дайындықпен келген Асхатпен байқадым.
интернет жүйесінен қарап отырдым, жақсы дайындалған сияқты болды. Енді команда өте жақсы. Олар білет қандай жауапкершілікпен келген осы гран-приде қандай қарсыластар бар екен. Бірақ мен осы гран-приде қатысқан жігіттердің бәріне өте ризамын, шын айтқан кезде. Себебі қазіргі уақытта өте промоушндар көп, жарыстар көп. Мықты спортшылар өздерінің рекордтан құртқысы келмей, жаңағы өздерінің қарсыластарының рекордтарын көрген кезде көбінесе жаңағы шықпай болмаса, отказ беріп дегендей болмаса әртүрлі себептермен жарыс жақындаған кезде кетіп қалуы да мүмкін да. Бірақ соңына дейін қарап отырдым, бәрі келісім берген бойынша келіп, салмақтан бәрі ойдағыдай өтіп. Міне, үшінші раундтың аяғы. Енді бәке, өзіңіздің ойыңыз қалай, кім жеңіске жетіп отыр деп ойлайсыз? Осыған дейін енді алда келе жатқан біздің жерлесіміз Асхат келе жатқан. Дегенмен Асхат жеңіске жетіп жатқанын көріп тұрмыз. Дегенмен кішкене жаңағыдай жолтый карточкасы бар Асхат әкемнің салмаққа өткен кезде. Сол жағынан артық спорный болмау үшін Асхатқа кішкене көбірек жұмыс. Былай айтқан кезде концовка жасау керек қой. Иә, концовкасын жақсы жасау керек деп. Енді дегенмен шаршады, екі спортшы да шаршады қазір. Ай, тұрып кетті керек қой. Міне, шықты. Енді жарақат та жаман, бұл жерде қат жарақат алып қалса жеңген күнде келесі кездесуге шығуға мүмкіндік қиын болады. Иә, нағыз жекпе-жек болды мына шында. Ай, міне. Өте қиын, өте қиын жекпе-жек. Мынандай бірінші жекпе-жектің өзі осындай болып тұр. Екінші кездесу бар, одан кейін үшінші кездесу бар. Жаналтын жәберіске жекпе-жек болды ғой. Мұндай жігіттерге енді тек қана сөзбен айтып жеткізуге болмайды. Не деген разылығымызды білдіруге. Аса қадірменді жанкүйерлер, естеріңізге сала кетейік. Ара қашықтықты сақтауды ұмытпаңыздар, араларыңызда бір бос орын болсын. Өте қиын бір кездесу болды. Қырғыздарден шаршапты. Мынандай жекпе-жекті өпсікенде Белатырдан да көрсеңіз ұялмайсыз ғой. Бұндай жекпе-жекті кез келген алдыңғы лигадан көрсең тек қана қызыға кез келген осындай әдемі де жекпе-жектерге осындай жекпе-жектер спортшыларды қызықтырады алдағы кездесулерде. Міне Асхат әкем өзінің жеңіске жеткеніне сенімді түрде қуануда. Төрешілердің шешімін сонымен бұл жекпе-жекте төрешілердің бір ауыз шешімімен жеңіске жеткен Тараздың арланы Асхат Алиев Қазақстан. Ал жеңіс құтты болсын.